Сәлеметсіздер ме оқушылар, қалдарыңыз қалай? Бүгін біз сіздермен қазақ тілінің бірінші сабағымен таныс болатын боламыз. Біздің бүгінгі өтетін тақырыбымыз тіл және сөйлеу. Бірінші тапсырма. Сызбаның көмегімен сұрақтарға жауап беріп көр. Бірінші сұрақ: сөйлеу не үшін қажет? Сөйлеу адамдардың бір-бірімен қарым-қатынас жасау үшін қажет. Тілдік амалдар арқылы пікір, ой білдіру әрекеті. Сөйлеу арқылы адамдар өз пікірін білдіріп, көңіл күйін жеткізе алады. Екінші сұрақ: ол не арқылы жүзеге асады деп ойлайсыңдар оқушылар? Әрине оқушылар, сөйлеу адамдардың тілі арқылы басқа адамдармен қарым-қатынас жасауымен жүзеге асады. Тіл арқылы не істей алуға болады? Тіл арқылы сөйлеседі. Тіл арқылы хабар береді. Тіл арқылы пікірлеседі. Тіл арқылы білмеген сұрайды. Тіл арқылы және кеңеседі екен оқушылар. Екінші жаттығу. Өлеңді мұқият тыңда. Теледидар саңқылдап, үйрекке тіл бітірді. Қара қарға қарқылдап, сөйлеп кетті бір түрлі. Абыржымай, қаймықпай, торғай сайрап тіл қатты. Ал бөдене жалықпай, шешті қиын жұмбақты. Кенет көлге қаз қонып, басты қоңыр әніне, ақтан отыр мәз болып, сөйледі деп бәрі де. Тұрсын Елеусізұлының өлеңі. Келесі: шығармашылық үзіліс. Өлең мазмұны бойынша кейіпкер мен сөздерді сәйкестендір. Бізде торғай тіл қатты. Ал бөдене болса жұмбақ шешті. Қаз әнге басты, ал ақтан мәз болды. Ақтан неге мәз болды? Оқушылар, әрине, ақтан барлық құстардың сөйлеп кеткеніне мәз болды. Шынында құстар сөйлей ала ма? Әрине, құстар сөйлей алмайды. Сөйлеу тек қана адамдарға ғана тән. Келесі үшінші жаттығу. Мәтінді түсініп оқып, көшіріп жаз. Хайуанаттар әртүрлі үн шығарып, белгі береді. Үн арқылы олар бір-біріне жақындап қалған қауіп-қатер туралы хабарлайды. Мол азыққа кенелгенін жеткізеді. Сөйлеу тек адамдарға ғана тән. Жас сәби сөйлеуді үлкендерден үйренеді. Соңғы екі сөйлемге сұрақ қой, жауап беріп көр. Сұрақтарға жауап беруді сөйлеудің қай түрін қолдандың? Сөйлеу кімдерге ғана тән? Әрине, сөйлеу тек адамдарға ғана тән. Екінші сұрағымыз: жас сәби сөйлеуді кімдерден үйренеді? Жас сәби сөйлеуді үлкендерден үйренеді. Төртінші жаттығу. Суреттерге қара. Оларды сөйлеудің ауызша және жазбаша түрлеріне ажырат. Біз бірінші тұрған суретте ауызша сөйлеуге жататындығын дәлелдей аламыз. Себебі қыз микрофонмен ән айтып тұр. Ал екінші қыркүйектің 20-сында мектепте ұлттық ойын түрлеріне жарыс өткізіледі. Басталатын уақыты сағат 12:00-де. Бұл хабарландыру. Ал хабарландыру жазбаша сөйлеуге жатады. Бесінші жаттығу. Өлеңді жатқа жаз. Атам мені қуантты, маған берді құлақты. Жақсы сөзді құлағың тыңдасын деп шырағым. Маған берді тіл ұшын, шешен бол деу мұнысы. Мүбәрак Жаманбалинов. Атасы құлақты не үшін берді? Әрине балалар, жақсы сөзді тыңдасын деп берді.
Ал екінші шешен бол дегені қай сөйлеу әрекетіне қатысты? Әрине, шешен бол деген ол айтылым әрекетіне жатады. Өз үйшігіне кіргіз ойынын ойнайық. Жазылым бұл жазбаша тілде сөйлеуге жатады, бұл жазу арқылы іске асады. Келесі, айтылым бұл ауызша тілде сөйлеу, оқылым және тыңдалымда ауызша тілде сөйлеуге жатады, оқушылар. Жарайсыңдар. Ендеше осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Сабақ ұнаған болса, лайк басып, пікір қалдырып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Подписаться кнопкасын басып қойыңыздар.